Парадай. Театр режиссера. Менде уақыт жоқ. Уақыт деген менде жоқ. Мен дәл қазір. Бүгін. Одан кейін ол менің кемес кетіп қалды. Бүгінгі күн мен өмір сүргім келеді. Мүмкіндік қой. Мүмкіндік береді тәуекел маған. Шындауыма, ізденісіме, құлауыма сүрініп бар. Маған өмір солай қызықты. Тәуекел жасалмасам, маған өмір қызық емес. Ош айтқанда, скучно. Ешкімді демейм. Тапқан шарым. Нені сағынам? Сағынбайым. Сағынбайым. Дәл қазір өмір сүрем. Дәл қазір жылайым. Қазір күйінем, жанам, жіберем. Әрмен қарай кете берем. Тәуекел жасайым, сүрінем, құлайым. Әрмен қарай кете берем. Ал іздеген адамды іздедім өмірде. Таптым. Қанағаттанам. Сағыныш деген не екен ол? Өкініш болар бәлкім. Өкініш болар. Бірақ жақсы кейбірлер айтады ғой, мысалы, балалық шақты сағынам, е? Балалық шақты сағынам. Бір қызықты сәттерім сағынам, сол студенттік шақтарым сағынам деп жатады. Сағыныш ол өткен уақыт қой, яғни. Сағыныш өткен уақытқа жатады. Менің өткен уақытты сағынбайтын себебім сол уақытта мен сол жердемін. Сол уақытта сол бар болмыс мен, бар жаным мен сол жердемін. Сондықтан сағынуым білмейтін шығармын. Сол моментте болғаннан кейін мен ол білмеймін оны. Талғам деген бір іштегі бір адам болмысында дүниеге келгеннен бастап түйсікпен бірге келеді ау деймін, өзі бір талантпен іште бір ол бір ақылға, мектепке жатпайды. Болмысынан, тумысынан деп ойлаймын. Ой, негізінде ойлар. Сол жердегі көңіл күйіме байланысты. Егер өзімді бір жегідей жіберген сұрағым болса, соның жауабын тауып алуым мүмкінмін, иә? Егер де бір сарт етіп қателесіп кетуім мүмкінмін. Мен айттым ғой, албырттықпен өмір сүремін, сезіммен өмір сүремін, сондықтан мен алдында 5 минутта не күтіп тұрғанын білмеймін, бірақ мен дайынмын. Мен былай етен, онда әрбір спектакль сайын, әрбір образды, әрбір персонаждар болсын, қай қайсы болмасын, басты рөлдегілер болмасын, толық спектакль, айтар ойым, не жеткізгім келіп тұр, әр спектакль мені бір, бәлкім біреуге байқалмайтын шығар енді, бірақ ішімнен бір өзімнің жаман мінездейміз бе, жаман болмауы мүмкін, енді жұртқа жаман болуы мүмкін өзіме. Бір қателіктерім ба, өкініштер, анда өкініш болғанда ауыр сөйлеп қалатын, эмоцияға беріліп қалатын кездер болады. Сондай кездегі осы бір спектакль арқылы тазарып отыратын кездерім болады. Театр искусство, өнер. Театр өнердің ордасы. Театр мектеп емес, тәрбиелейтін орын емес. Театр архив емес. Сіздер информациямен хабарландырып отыратын театр өнер. Мен жеке өмірімде барлығы да театр ғой, спектакль ғой. Соның ішіндегі премьера емес, репетиция. Сондықтан менің өмірім ғой репетиция. Көңілімде жылайым да, содан қуанам да, біреу тауып жаңа образдар ашылып кетіп жатса, өмірім ғой менің барлық мақсатым да, білімім де сол жерде. Реншім де сол жерде барлар репетиция. Еркіндік. Қиял. Тазалық. Махаббат. Дәл қазіргі күнге айтайын,
әр уақытта қай жерде жүрмін, соның барлығы маған ұстаздар. Себепкер, ұстаздар үйретет, құлатат, сол құлағаннан сындырат, сындырғанның өзі ұстаздық. Олардың алдында қателесем, ашуланамыз, ренжесеміз, оның барлығын жиналат, ол жұмыс жасаймын, ол ұстаздық. Әрбір өсімім, өшуім мен өсімім ұстаздық. Қазір кім бар, бәрі ұстаз. Бақыт. Осы, мен ойлайым, бақыт деген ұғым біз енді адамдар ойлап таптық қой соның бәрін. Бақыт, бақытсыздық, сәттер деп, бір жақсы күндер болса соларды сәттер деп қабылдаймыз. Адам дейтін бір қалыпты өмір сүре алмайсың ғой. Бір күні көңіл күйің жоқ болады, көңіл күйің жоқ болай тұрып, адамдарды жек көріп тұрасың, қабылдай алмай тұрасың сол адамдарды. Сондықтан бақыт деген жоқ ол. Қабылдасаң егер көңіл күйің жоқ, өзіңнің ауыр мінезіңнің өзін, энергетикаң ауыр болып тұрады ол адамға. Кейде бір жеңілденіп тұрасың өзіңмен өзің. Бәлкім сол кездерде ел жұрт бақыт деп есептейтін шығар. Бірақ бақыт деген жоқ, мен үшін жоқ. Мен бармын, менің көңіл күйім бар. Оны сонымен қалай жұмыс жасаймын, сол бар. Мен өзі қазіргі уақытпен өмір сүретін болғаннан кейін кейінге көп жауап бере алмайды екенмін. Өткенмен кейінге жауап бере алмаймын, қазіргі уақытқа жауап бере аламын. Қазір мен достарым, қазір мен енді өмір сүріп, сеніп, жақсы көріп, ренжеймін, жылағым келеді, аштады, өкпелейсің. Бірақ ол кісіні қалай мен досым емес, бұл уақытша адам деп ұстайды екенмін, оны білмеймін, істей алмаймын олай. Досым ба, қабылдап қойдым ба, жақсы көріп сеніп тұрмын ба, бітті досым. Арманға біреу материальный бай болғысы келеді, армандайды соны барады. Біреуі өмірдегі махаббатын тапқысы келеді, оны да армандайды ғой. Біреу мамандық бойынша жан карьерный рост жасайды, оны армандайды, осында жетсем, бетсем, үйтсем. Біреу духовный адам болғысы келеді, армандайды. Мен арманға ұрып жатырмын, бірақ ол қандай арман айтқым келмейді.